Арман Терекуремен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда тоқтар ғалым және сурдо аудармашы Аида Оразымбетова бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. 19 қазан төтенше жағдайлар комитеті қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып келеді. Аталмыш датаға орай өңір басшысы Құмар Ақсақалов облыс құтқарушыларын мейраммен құттықтап 10 қызметтік автокөліктің кілтін табыс етті. Жерлес жазушы, журналист, президент грантының иегері, мәдениет қайраткері, ақпарат саласының үздігі Жақсыбай Самрат 60 жасқа толды. Осыған орай Петропавлда ұлттың абыройын ұлықтаған атты ғылыми-тәжірибелік конференциясы өтті. 29 жастағы петропавлдық есірткі жарнамасы үшін 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Мемлекет басшысы Қазақстанға ресми сапармен келген Ресей Федерациясының қорғаныс министрі Сергей Шойгуды қабылдады. Кездесуде екі елдің әскери техникалық ынтымақтастығын нығайту мәселесі талқыланды. Мемлекет басшысы әскери ынтымақтастық туралы қол қойылған шартты құптады. Сондай-ақ Сергей Шойгуды жеңістің 75 жылдығына арналған парадтың жоғары деңгейде ұйымдастырылып табысты өткізілгенімен құттықтады. Ал Ресей қорғаныс министрі кездесуге және өзекті мәселелерді талқылауға мүмкіндік жасағаны үшін Қазақстан президентіне алғысын айтты. Сондай Қазақстан сарбаздарының халықаралық әскери ойындарға белсенді қатысқанын атап өтті. Әскери техникалық сала, әскери бағыт Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы арасындағы стратегиялық серіктестік пен одақтастық қатынастарында маңызды орын алады. Сондықтан мен екі ел арасында әскери ынтымақтастық туралы қол қойылған шартты құптаймын және бұл сіздің Қазақстанға жасаған сапарыңыздың маңызды нәтижелерінің бірі деп ойлаймын. Әскери және әскери техникалық ынтымақтастықтың дәстүрлі стратегиялық және одақтастық сипаты бар. Бүгінгі қол қойылған келісімнің аса маңызды екені сөзсіз. Бұл барлық әскери ынтымақтастық туралы келісімдердің ішіндегі ең ауқымдысы әрі мазмұндысы. Мемлекет басшысы есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунованы қабылдады. Кездесуде комитет басшысы пандемиямен күреске бағытталған қаржының есебін берді. Бүгінгі дейін 940 миллиард теңгенің қалай жұмсалғаны тексерілген. Нәтижесінде қаржының тиімсіз жоспарлауына қатысты бірнеше заңбұзушылықтар анықталған. Елде цифрландыруды ширату үшін тиісті министрліктің құзыретін арттыру керек. Сенатта өткен үкімет сағатында Бағдат Мусин осылай деді. Оның айтуынша, ауылдарға интернет тарту түрлі платформалар әзірлеу бойынша жұмыстары сапамен емес, санмен есептеліп жатыр. Соны бақылау үшін заңға өзгерістер енгізу керек. Бізде интернет сапасыз. Қазір ауыл түгіл қалада отырып ғаламторға кірсеңіз құрылғыңыз қатып қалады. Бағдат Мусин бұған сапаға емес, санға жұмыс істейтін компаниялар кінәлі дейді. Ал интернеттің жылдамдығы бойынша тексеріс жүргізу үшін министрліктің құзыреті жеткіліксіз. Қазір жаңа бір делениесі бар болса, сотовый өзіміздің мобильді телефонда, біз ол интернет бар деп санауға мәжбүрміз. Оларға айыппұл да бере алмаймыз, олардан тиісті бір іс-шаралар қолдау үшін жаңа мәжбүрлеуді қолға ала алмаймыз. Сондықтан біріншісі заңға өзгерістер енгізу керек. Интернет бар жердің өзінде онлайн оқу оңай болмай тұр. Індет басталғалы қашықтан білім беруге көшкенімізбен әлі де бір жүйеге келе алмай жатырмыз. Осыны ерекше назарға алу керек деді отырысқа онлайн қатысқан мұғалімдер. Бүгін күнделік кезетке ата-аналар кірмейді, қадағаламайды деген сын көп айтылады. Неге? Себебі күнделік кезеттің қолдану өте ыңғайсыз. Мобильді нұсқасы жоқ деп айтуға болады. Мұндай платформалар жалпы халыққа біртұтас қолжетімді болу үшін түсінікті болу керек деп ойлаймын. Министр қазір білім беру бойынша барлығы 13 платформаның жұмыс істеп тұрғанын, қайсысы бәсекелестіктен оза шықса соған қолдау болатынын айтты. Дегенмен жүзеге асырылып жатқан жұмыстар да аз емес. Мемлекеттік қызметті электронды ұсыну бойынша біраз шаруа атқарылған. Мәселен, денсаулық сақтау кодексіне сай азаматтар ағзасын донорлыққа беру бермеу туралы шешім қабылдау шарт. Қазір оны электронды жүргізуге болады. За все это время, когда кодекс вступил в силу. Кодекс күшіне енгеннен бастап 300 адам донорлықтан бас тартса, 6 адам келісім беремін деп жазбаша өтініш жазған. 2 күн бұрын бұны ЕГОФ-қа енгізіп электронды форматқа ауыстырдық. Осы 2 күн ішінде 500-ге жоқ жауап келді бізге. COVID-19-ға сынама тапсыратын зертханалардың барлығы ортақ базаға біріктірілді. Кім қашан сынама тапсырып, нәтижесі қандай болғанын көріп отыруға болады. Ал вирус анықталған азаматтардың жақындары мен әріптестеріне анализ тапсыру қажеттігі туралы анонимді түрде хабарлама жіберіледі. Сондай-ақ, жеке жүргізуші куәлігі, техникалық паспорт, диплом сияқты құжаттарды электронды форматқа ауыстыру бойынша да жұмыстар атқарылып жатыр.
Хабарым жалғастырамыз. Осыдан тура 25 жыл бұрын Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев азаматтық қорғаныс саласындағы уәкілетті орталық атқарушы органдарын құру туралы жарлыққа қол қойды. Содан бері елімізде 19 қазан күні төтенше жағдайлар комитеті қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып келеді. Аталмыш датаға орай өңір басшысы Құмар Ақсақалов облыс құтқарушыларын мейраммен құттықтап, 10 қызметтік автокөліктің кілтін табыс етті. Жылдам мықты шыдамды. Бұл нағыз құтқарушының ең басты қасиеттері. Өйткені оларға үлкен жауапкершілік жүктелген. Тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, апаттық жағдайлармен күресу олардың басты міндеті. Өңірдің құтқарушыларын төлмерекемен облыс әкімі Құмар Ақсақалов құттықтады. Азаматтық қорғау қызметінің қызметкерлерімен, ардагерлерін кәсіби мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Биыл Қазақстан Республикасы азаматтық қорғау қызметіне 25 жыл толып отыр. Құтқарушы және өрт сөндіруші кәсіп ол кез келген уақытта ерлікпен қаһармандықты тез арада шешім қабылдауға өте жауапты және де қызмет. Сондықтан осы 25 жыл бойы адал еңбекпен ерлікпен жасап жүрген еңбектеріңізге мен алғысымды айтқым келеді. Бір жыл ішінде шамамен 2000-ға жуық шақыртуға шығып, өзге жанның нөміріне араша түсіп жүргендердің бірі нөмірі 2-ші мамандандырылған бөлімнің аға өрт сөндірушісі Асхат Жамболов. Ол өзінің 20 жылын осы салаға арнаған. Кәсіби маманның еңбегі бағаланып, бірнеше рет марапатталды. Өрт сөндірушінің енді жұмысы былай қарасақ, енді ауыр болғанда ауыр, әртүрлі жағдайлар болады. Ол жағдайларда адамдар құтқарылу керек. Өз немізді, білгенімізді, келешек артымыздан келген өрт сөндірушілерге айтып, түсіндіріп жүреміз. Орталық алаңда департамент басшылығы өңір жетекшісі Құмар Іргебайұлын өздерінің материалдық базасымен де таныстырды. Мынау қар батпақта еш қиындықсыз діттеген жерге жеткізетін үлкен габаритті трикол автокөлігі. Екеуі жергілікті бюджет және тағы бір темір тұлпар республикалық қазына есебінен сатып алынған. Сегодня у нас на вооружении прошлого года всего одна единица трикола была и одна Нива Марш Бронта. Как вы знаете, мы активно ее используем и весной, и зимой по пересеченной местности, по болотистой местности, по снежным заносам. Там, когда у нас в пробках, можно сказать, остаемся на несколько... В этом году, значит, мы в прошлом году уже мы приобрели ее. Так точно, сегодня мы... В этом году уже их эксплуатировали, знаем. Да, да. Две мы с местного бюджета приобрели. Сонымен қатар бұл күні құтқарушылардың иелігіне Нива маркілі 10 автокөліктің кілті табыс етілді. Олардың бірі облыс орталығында қалдырылса, қалған 9-ы аудандарға жөнелтілмек. Бұл көліктердің арқасында құтқарушылардың төтенше жағдай аймағына келу мерзімі айтарлықтай қысқарып, апатты құтқару жұмыстарының тиімділігін арттырады. Материалдық базаны жаңарту үшін 2-ші жыл қатарынан жергілікті қазынадан 100 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінді. Мәселен, былтыр осы сомаға өрт және құтқару техникасының 11-і және өзге де құрылғылар мен жабдықтар сатып алынған. Биылда 10 бірлік техниканы сатып алып, оларды барлығын сол аудандарға жіберейін деп отырмыз. Әрине, алған техника ол осы қызметінде одан да жақсы. Әрине, жергілікті бюджеттен де үкіметтен де біраз материал техникалық базасын жақсарту үшін біраз қаражат бөлінуде. Былтырда арнайы 11 бірлік арнайы техника сатып алынды. Сонымен қатар облыстық төтенше жағдай департаменті өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуының кешенді жоспарына енді. Осылайша келер жылы Петропавлда қоғамдық қауіпсіздікті сақтауға бағытталған бірнеше нысанның құрылысы басталмақ. Это строительство оперативного спасательного отряда. Алдағы жылы Алакөлдің жағасында жедел құтқару жасағы құрылмақ. Және де Береке ықшамауданда өрт сөндіру депосының құрылысы қолға алынбақ. Осылайша біз кез келген төтенше жағдайдың алдын алуға және оны жылдам жоюға мүмкіндік аламыз. Жалпы қазіргі таңда облыстық төтенше жағдай департаментінің автопаркінде 150-ге жуық арнайы техника бар. Оның 80-і Петропавл қаласында. Сондай-ақ жылдың аяғына дейін аймаққа республикалық бюджеттен қосымша 6 өрт сөндіру көлігі келуі тиіс. Майгүл Сейілбек, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі.
Ал 2017 жылдан бастап, Қазақстанда қазанның әр үшінші жексенбісі орман шаруашылығы қызметкерлердің күні аталып өтіледі. Бұл айтулы мерекеге қарсаңында Петропавлдағы Жеңіс саябағында көшеттер отырғызылды. Табиғи ресурстарды реттеу және табиғатты пайдалану басқармасы мамандары облыстағы су қоймаларда орман және қорықтарды сақтап қорғауға өз үлестерін қосып келеді. Кәсіби мейрам қарсаңында орман шаруашылығы саласының қызметкерлері 53 қарағай екті. Бұл ағаштарды олар Багалюбова тәлім бағынан әкелді. Егі іс шараға облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов те қатысты. Осы жерге отырғызу себеп, ең алдымен халық көп келеді бұл жерге, демалады, орналасқан жері де жақсы, және де қаламыздың ең көрікті жерлерінің бірі, одан әрі көркейту үшін осында шешімге келіп, атсалысып, барлық мекемелерден адамдар жұмылдырылып, санитарлық нормалар сақтай отырып, бүгін осындай ағаш отырғыздық. Белгілі жазушы, журналист, президент грантының егері, мәдениет қайраткері, ақпарат саласының үздігі, журналистер одағы сыйлығының лауреаты Жақсыбай Самрат 60 жасқа толды. Осыған орай Петропавлда ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Ұлттың абыройын ұлықтаған атты шараға қоғам қайраткерінің әріптестері, достары, зиялы қауым өкілдері қатысты. Мерейтой егерін облыс әкімінің атынан оның орынбасары Ғани Нығметов құттықтап, Жақсыбай Самратқа өңірдің дамуына қазақ әдебиетіне қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Шығармашылық талантыңыздың арқасында қызығы мен қиындығы бірдей журналистика саласында бүгінгі күнге дейін еңбек етіп келесіз. Жақсыбай Самратты облыс аумағына қаламы жүйрік журналист ретінде танытқан Абылайдың ақ үйіне қатысты еңбегі. Қаламгер үйдің құжаттарын іздеп Санкт-Петербург пен Мәскеу қалаларына дейін барды. Омбы қаласының архивтеріне сұраулар жіберді. Жақсыбай Самрат облысымыздың Есіл ауданының Тауағаш ауылының тумасы. Жастайынан шығармашылыққа жақын болды. Облыстық Ленин туы республикалық Ұлан газетінде «Жас алаш», «Азат», «Ана тілі», «Қазақ әдебиеті», «Егемен Қазақстан» газеттерінде мақалалары мен әңгімелері жиі жарияланып тұрды. 1993 жылдан бастап журналистикаға толығымен бет бұрып, бұқаралық ақпараттағы жұмысын облыстық телерадиодан бастайды. Кейін «Егемен Қазақстан» газетіне саяси шолушы ретінде президенттің барлық сапары жазып отырды. Мемлекет басшысының жанында 10 жыл бойы қызмет атқарып, 30-ға жуық алыс жақын шет елді аралады. 2002 жылдан бері Егеменге қалай келді, содан бері таныспыз. Осы облысқа меншік тілшісі болып келгенге дейін қояға қолтық бірге араласып жұмыс істедік. Мен ол кезде бас редактордың орынбасары едім. Негізінен бұл сол саясатқа бейім болды. Жаңағы елбасының содан кейін басқа да үлкен лауазым иелерінің мемлекеттік басқарудағы солармен бірге бүкіл шетелдердің біраз жерін аралап шықты. Жақсыбай Самрат оқырманға журналист ретінде ғана емес, жазушы ретінде де белгілі. Оның бітеу жара, Тауағаш деген еледік, өзгелеңді бұлғалам, Абылайдың ақ үйі және тағы басқа еңбектері кітап болып жарық көрді. Бәрінде жазушының патриоттылығы айқын сезіледі. Мен санаймын, Жақсыбай Самрат ұлтының алдында адал, таза, ұлтшанды азамат деп. 2-3 романы бар, бірнеше повесі бар, талай-талай мақалалары бар. Жалпы 10 томдық бұғысының шығармалары ұжы шықты. Соның ішінде ең негізгі тақырып осы ұлтының намысын, ұлтының мүддесін, ұлтының құқығын қорғау. Жақсыбай Самрат көп жылдық еңбегі барысында талай жоғары наградалармен атаққа ие болды. Президент грантының иегері, мәдениет қайраткері, ақпарат саласының үздігі, журналист одағы сыйлығының лауреаты, Есіл ауданының құрметті азаматы, жазушылар одағының мүшесі атанды. Алайда Жақсыбай Самрат үшін ең басты награда оқырмандарының бағасы мен жылы лебізі. Ұлт үшін, ел үшін жүрген уақытта 60-тың төрі бірақ шалпыз. Байқамай қалдым шынын айтсам. Қалай өте шығады бұл заман. Жаңа көп ойлар айттыңыздар, өте менің өміріме, өмірлік жолыма өте күрделі сарап жасап өттіңіздер. Бәріңіздің айтқандарыңызды да жүрегіме қонып отыр. Бәріңізге де көп рахмет, соны біліп.
Салтанатты жиында мерейтой иесінің көп жылдық еңбегі, ел дамуына қосқан үлесі жайында көп айтылып, құттықтаулар жолданды. Әсел Оразбаева, Анатолий Беланок, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі. Ал биыл Хайыртау ауданында 374 мың гектар алқапқа ауыл шаруашылығы дақылдары егілді. Оның ішінде 269 мың гектар жерге бидай себілсе, 60 мың гектары майлы дақылдарға арналған. Қазіргі уақытта бұл ауданда майлы дақылдарда, оның ішінде күнбағысты жинау науқаны қызу жүруде. Мәселен, агрофирма Желқуар 2003 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл 5 мың гектар жерге күнбағыс еккен. Дақылдардың орташа өнімділігі қанша? Науқан толығымен қашан аяқталмақ? Мен жайды алқап басына барған әріптесім Жансая Қайыпова баяндайды. Агрофирма Желқуар 2003 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің солтүстіктегі бөлімшесіне тек 2 жыл болған. Компания еліміздің Қостанай, Ақмола облыстарында да егін егеді. Айыртау ауданында жалпы 15700 гектар жерге күнбағыс, жүгері, бидай, арпа және соя сепкен. Бидай жинау науқанын толығымен аяқтаған диқандар қазір күнбағыс пен жүгеріге көшкен. Прошлый год было для нас очень аномальным. Біз үшін өткен жыл өте ауыр болды. Біз солтүстік өңірге бірінші рет келіп егін ектік және жер құрғақ болды. Егін өнімділігі де қуантқан жоқ. Ал биыл енді барлығы жақсы деп айталамыз. Дәнді дақылдардың өнімділігі былтыр тек 15 центнерден болып еді. Ал биыл орташа 20 центнерге дейін көтердік. Аталмыш серіктестік биыл 5000 гектар жерге күнбағыс еккен. Қазіргі уақытта тек 1000 гектар жерін жинап үлгеріпті. Алдағы 3-4 күнде толығымен аяқтамақ. Әзірге орташа өнімділік гектарына 20 центнерді құрап отыр. Жалпы серіктестік тұқымның неміс сортын таңдайды екен. Ал қамбаға жиған өнімнің көбін Қытай, Европа елдеріне экспорттайды. Себебі шетелде күнбағысқа деген сұраныс жақсы. Гибрид Рокки. Это гибрид отличается. Биыл біз бұл жерге күнбағыстың Рокки гибридін ектік. Бұл гибридтің ерекшелігі ерте пісуінде. Яғни бұл күнбағыстар 100-105 күнде дайын болады. Ұзындығы 140-170 сантиметрді құрайды. Оның майлылығы да, өнімділігі де өте жақсы болып келеді. Күнбағысты жинау науқанын 9-шы қазан күні бастадық. Қазір ауа райын пайдаланып, күні-түні жұмыс істеп жатырмыз. Серіктестіктің техника паркі де жақсы. Голландия, Италиядан заманауи техникалар алғызған. Мамандардың сөзінше, голландиялық комбайндар Қазақстанда тек санаулы ғана. Серіктестікте 170 адам жұмыс істейді. Олардың екеуі жас маман. Асылхан Ахпанов Көкшетау қаласындағы Шоқан Уәлиханов атындағы гуманитарлық университетті биыл тәмамдап, қазір аталмыш серіктестікте агроном болып жұмыс істейді. Орташа еңбекақысы айына 250 мың теңге. Сюда я пришел в апреле 2020 года. Бұл жерге мен сәуір айында жұмыс істеуге келдім. Бастапқыда тек көмекші ретінде жүрдім. Дипломымды қолыма алысымен мені агроном етіп тағайындады. Жұмысыма дән ризамын. Серіктестік директорының айтуынша, оларға күнбағысты кептіру қиындыққа түседі екен. Біздің өңірде кептіру жағдайы қарастырылмағандықтан басқа өңірлерге апаруларына тура келеді. Жансая Қайыпова, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Маяқ жартас, сол жартас. Қоғамдық көлік қызметіне енгізілетін дифференциалды тариф мәселесі шешілмей отыр. Петропавл қалалық мәслихаттың 47-ші кезектен тыс сессиясында депутаттар бір мәмілеге келе алмады. Салдарынан 90 айында барлық қалалық автобустарды электронды билет жүйесіне көшіру мәселесі шешілмеді. Тілшіміз толықтырады. Қалалық мәслихаттың кезекті сессиясында алдымен 2020-2022 жылдарға шаһар бюджетінде қарастырылған қаржы нақтыланды. Экономика және бюджеттік жоспарлау бөлімінің жетекшісі жергілікті қазынадағы қаражат қайда және қалай жұмсалғанын айтты. Президент уменьшение на 1 миллиард 421 миллион. Жалпы облыстан бөлінген аударылған трансферттердің 1 миллиард 421 миллион теңгесін үнемдей алды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына келер болсақ, 498 миллион теңге кәріз коллекторының жобалық сметалық құжаты жасалды. Ол Жуков көшесі бойында салынады. Парквайы 27 көшесіндегі ғимаратты қайта қалпыға келтіруге 1,9 миллиард теңге бөлінді. Сондай-ақ кей нысандарды жыл басында толығымен жөндеу қажет деп белгілесек, қазіргі уақытта ақшаны үнемдеп тек қажетті жұмыстарды жүргіздік. Мұны халық қалаулылары бірауыздан қолдап, қаражаттың тиісті деңгейде жұмсалған құптады. Жиында қоғамдық көлікті электронды билетке көшіру жайда айтылды. Тың жүйенің іске қосылуымен тұрғындар дифференциалды тариф негізінде жолақы төлеу қажет. При безналичной оплате 80 теңге, для детей 40.
Электронды билет негізінде жолақы бағасы 80 балларға 40 тенге болмақ, ал қолма-қол төлем 130, мектеп жасындағылар 65 тенге төлемек. Бұл жүйе қалалықтарда карточка арқылы есеп айырысуға көшірет. Дифференциалды тарифті 90-нан бастап енгізуді жоспарлап отырмыз. Бір ай бойы тың жоба пилоттық режимде жұмыс істесе, 2021 жылы толыққанда қолданысқа енгізіледі. Депутаттардың арасында дифференциалды тарифке қарсылық танытқандар да табылды. Павел Афанасьев қолма-қол төлемнің бағасы тың қымбат деп отыр. Халық қалаулысының пікірінше электронды билетке көшпес бұрын прокуратура мен тұтынушылардың құқығын қорғау органы өкілдерінің пікірлерін білу қажет. Нәтижесінде бұл сұрақ келер сессияның отырысына қалдырылды. Аманжол Нұртазин, Анатолий Белнок, жаңалықтар қызметі. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Осылайша қылмыстық кодекске қылмысқа қараңдату деген 412-1 бап енгізіледі. Бұл туралы Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша департамент басшысының бірінші орынбасары Нұрлан Жахим мәлім етті. Аталмыш бап жасалған әрекеттердің ауырлығына және салдарына байланысты үшке бөлінген. Бірінші жағдай азаматты әшкерлеу және қылмыстық жауаптылыққа тарту немесе бопсалау болса, 7 жылға дейін лауазымды атқару құқығынан және 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Екінші жағдайда зорлық-зомбылықпен не күш қолдана отырып, мүлкін жою немесе бүлдірумен ұштасқан арандатушылық үшін 10 жылға дейін лауазымға ие бола алмайды және 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылу көзделген. Ал үшінші жағдайда ауыр аса ауыр қылмыс жасалған уақытта 10 жылға дейін лауазымды атқару құқығынан құқығынан және 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Бұл түзетулер мен өзгертулер азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғауды күшейтуге ықпал етіп, лауазымды тұлғалардың заңсыз іс-әрекеттеріне қосымша тосқауыл болады. Қылмысқа арандату бабына заңсыз әрекеттердің зорлық-зомбылық пен не күш қолдану арқылы не болмаса бопсалағанына қарай жаза тағайындалатын болады. Өңірде кәсіпкерлікке қолдау көп. Мәселен, жыл басынан еңбек бағдарламасының бастау жобасы арқылы 938 өңірдің жұмыссыз азаматы кәсіпкерлік курсынан өткен және 577 адам қайтарымсыз грант иегері атанған. Даму қоры арқылы да өз кәсібін енді бастап келе жатқандар демеу қаржы алып ісін өрге домалатты. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар алаңында айтылды. Кім арнайы бағдарлама қатысушысы бола алады және қайтарымсыз грант жеңімпазы болу үшін не істеу керек? Әріптесім тарқатады. Еңбек мемлекеттік бағдарламасының бастау жобасы 2017 жылдан бері іске асырылып келеді. Сол уақыттан бері 6712 солтүстік қазақстандық арнайы курстан өткен. Биылғы қатысушылардың 56% ауыл шаруашылығына қатысты жоба ұсынса, қалған 44% басқа сала кәсіпкерлігін дамытуды таңдапты. Сондай-ақ осы 9 айда өңірде бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында да бизнес мектеп жобасы іске асырылған. Бірінші компонент ол бизнес мектеп. Ол бизнес мектеп деген не? Біріншіден бұл 2 күннен 10 күнге дейін оқу курстары кәсіпкерлік негіздері бойынша тегін түрде өтеді. Кімдер қатыса алады? Ол жаңа бастап жатқан кәсіпкерлер және де өз кәсіпкерлерін одан әрі дамытқысы келген кәсіпкерлер. Айтып кеткенде тегін әртүрлі модульдер ұсынған, бизнеске қажет маңызды тақырыптар көтеріледі. Ал өткен 9 айдың қорытындысы бойынша даму қоры арқылы 21 миллион теңгеге жуық соммаға 139 жобаға қолдау көрсетілді. Оның 14-і қарапайым заттар экономикасы бойынша. Бұдан басқа 107 кәсіпкер субсидия алған. Даму қоры кәсіпкерлерге екі түрлі қолдау көрсетеді. Біріншіден, кәсіпкерлік субъектісіне қаржылық жүктемені азайту үшін несие бойынша пайыздық мөлшерлемені бір бөлігін субсидиялайды. Екіншіден, кәсіпкерлер үшін несиеге қол жетімділігін арттыру мақсатында несие бойынша кепілдік беру мүмкіндігі қарастырылған. Облыстың 13 ауданында кәсіпкерлікті қолдау орталығы бар. Жыл басынан бері аймақтық филиалдар кәсіпкерлерге және іс бастаған тұрғындарға 5285 кеңес беріпті. Жансая Қайыпова, Орал Амреянов, жаңалықтар қызметі. Коронавирус инфекциясын алдын алу мақсатында республикамызда маска тағыңыз акциясы басталды. Петропавлда жастар бастамасы бөлімі волонтерлері аталмыш акцияны қолдай отыра халық көп жүретін жүргіншілер жолына бояумен маска тағыңыз хэштегін жазды. Акцияға барлығы 10 ерікті қатысты. Коронавирус инфекциясы таралуының алдын алу мақсатында ұйымдастырылып отырған мұндай шараларға өңірдің жастары белсенді атсалысуда. Олар бүгін қаламыздың халық көп жүретін жүргіншілер жолдарына маска тағыңыз, носите маску хэштегін түрлі бояулармен жазды. Бұл сөздер тұрғындар назарына тез ілінеді, дейді шараны ұйымдастырушылар. Бүгінгі біздің мақсатымыз, білесіздер,
Облысымызда бүгіннен бастап карантин шаралары қатаң енгізіліп жатыр. Соған байланысты мынау қала тұрғындары сыртта жүрген кезінде маска тағуды кейбір жандар ұмытып жатыр. Сол масканы әрдайымда үйден шыққан кезде тағып жүру мақсатында біз акцияны ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы алғанда біз қазіргі таңда мынау көше бағдаршамдардың қиылыстарына, өйткені кезекте тұрған кезде адам қызыл жасыл жанған цвет күтіп тұрған кезде енді жан жаққа қарайды. Сол кезде кейбіреулер ұмытып кеткен жағдайда қаламыздың тұрғындарына осы маска тағуды ұмытпаңыздар деген мақсатта жасап жатқан акция. Сақтансаң сақтармын демекші, аурудың алдын алу мақсатында профилактикалық шаралар жан жақты күшейтілу керек. Жолдарда маска тағу деген жазулар жазылып тұр. Оны қолдаймын. Ол алдын алу шаралары осы пандемияны арасында өзімізді аман сақтап қалуымыз үшін отбасымыздың немесе қалған адамдардың аман денсау болу үшін жасалып жатқан шаралар. Соңғы жаңалықтарға назар аударсақ, коронавирус инфекциясы таралып жатыр, күз мезгілінде асқынады. Сондықтан алдын алу шаралары жан жақты жүргізілу керек. Акция алдағы уақытта да өз жалғасын таппақ. Бұған дейін жастар бастамасы бөлімімен еріктілер ұйымы тұрғындарға ақпараттық жадынамалар мен 15 000 маска таратқан. Аяулым Жолымқанова, Самат Есенғали, жаңалықтар қызметі. Алғаш рет Қазақстанда электрондық ақпараттық ресурстарды пайдалана отырып, есірткі психотроптық заттарды немесе сол тектестерді прекурсорларды насихаттағаны немесе заңсыз жарнамалағаны үшін сот үкімі шықты. 29 жастағы петропавлдық 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол наурыз айында ұстаған болатын. Бұрын есірткі қылмысы үшін сотталған қалалық телеграм мессенджері арқылы әрекет еткен. Ол осы интернет ресурста синтетикалық есірткі сатып келіпті. Ұсталған адам мінген таксиді тексеру кезінде бірнеше грамм синтетикалық есірткі тәркіленді. Негізгі бөлігін, яғни 400 граммнан астам спайсты полицейлер күдіктінің пәтерінен тапты. Сондай ақ одан синтетикалық есірткі дайындауға арналған концентрат, электронды таразы, орауыш материалдары, ұялы телефон және ноутбук тәркіленді. Спайс сату үшін ол Папа Может атауымен интернет дүкенін ашқаны да анықталды. Сонымен қатар қала тұрғынына есірткі заттарын сату және өткізу мақсатында заңсыз дайындағаны сақтағаны үшін де жаза кесілді. Облыста жыл басынан бері заңсыз айналымнан 398 келі түрлі есірткі заттары, оның ішінде 1,5 келден астам синтетикалық есірткі. Петропавлда полицейлер халықаралық зағиптар күніне орай қала көшелерінде эксперимент жүргізді. Осылайша тәртіп сақшылары көлік жүргізушілерді көру қабілеті нашар жандардың мәселесіне назар аудартып, олардың жолдағы артықшылықтар жайында еске салды. Ақ таяқ айлығы аясындағы акцияға Қазақ зағиптар қоғамы қоғамдық бірлестігінің облыстық филиалының өкілдері мұрындық болды. Жол қозғалысы ережесінде көзі көрмейтін жаяу жүргіншілер үшін артықшылықтар қарастырылған. Согласно правилам дорожного движения. Жол қозғалысы ережесіне сәйкес 5-ші бөлімнің 14-ші тармағы барлық жағдайларда, оның ішінде жаяу жүргіншілер өткелінен тыс жерлерде жүргізуші ақ таяқпен белгі беретін зағип жаяу жүргіншілерді өткізуі тиіс. Осы құқық бұзушылық әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 600-ші бабы бойынша жауапкершілік көзделген. Тәжірибе көрсеткендей, жүргізушілердің көпшілігі жолдағы қауіпсіздік ережелерінің осы тармағы туралы білмейді. Оны полицейлер арнайы эксперимент барысында анықтады. Уәлиханов көшесі бойымен жолды кесіп өтпекші болған ақ таяқты қызды ешкім елеген жоқ. Кейбір жүргізушілер тіпті ашуға мінді. Мы убедились, что многие водители. Біз көптеген жүргізушілердің бұл ережені білмейтініне көз жеткіздік. Көбісі тоқтамады. Қызымызға дөрекі сөздер айтты. Патрульдік полиция қызметкерлері жүргізушілерді тоқтатып, зағип жаяу жүргіншілердің жолдағы құқықтарын түсіндіріп, жадынамаларды табыс етті. Бұл жолы жүргізушілерге әкімшілік ықпал ету шаралары қабылданған жоқ. Олардың мақсаты ескерту. Себебі кей көше қиылыстарында арнайы бағдаршамдар жоқ. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірлеген Аманжол Нұртазин. Ал облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері Петропавлдағы жекеменшік үйлерде тұратын көпбалалы және аз қамтылған отбасыларға тегін түрде улы газ датчиктерін орнатып жатыр. Жоспар бойынша жылыту маусымы аяқталғанға дейін осындай 200 құрылғы орнатылмақ. Сондай ақ сала мамандары өрт қауіпсіздігі айлығы аясында рейд жүргізуде. Соның бірінде біздің түсірілім тобы болып қайтты. Қыстың ауылы алыс емес. Солтүстікте қыс қатты. Сондықтан жерде тұратындар әу бастан пешті тексеріп, егер қандай да бір ақау табылатын болса, оны бірден жөндеп тазалауға жет. Өйткені соңғы жылдары облыста оқыс оқиғаның дені пештің дұрыс істемеуі салдарынан орын алып жатады.
Мұндай өкінішті жағдайларды болдырмау мақсатында облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері тексері шараларын күшейтіп жатыр. Рейттер өрт қауіпсіздігі айлығы аясында 15 тамыздан бастап жүргізіліп келеді. Проводится акция. Іс-шараның мақсаты халыққа жылыту құралдарын пештер мен электр желілерін пайдалану кезіндегі қауіпсіздік ережелерін түсіндіру. Статистикалық мәліметке сәйкес жыл басынан бері қала аумағында 97 өрт тіркелді. Салдарынан 16 адам көз жұмды, оның 4-еуі бала. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда көп. Ал материалдық шығын 17 миллион теңгені құрап отыр. Мамандар жаднамалар таратып қана қоймай, пештерді де тексереді. Одан бөлек көп балалы және аз қамтылған отбасылардың үйлеріне арнайы улы газ датчиктерін орнатады. Осындай құрылғының бірі Елена Азарованың үйіне тегін ойылды. Келіншектің 6 баласы бар. Печку топим, чтобы дома были взрослые. Пеште үйде ересек адам болған кезде ғана жағамыз. Бұл пешімізді толығымен жөндедік. Енді сұртын сылау ғана қалды. Содан кейін біз жылту маусымына сақадай сай боламыз. Біздің үйге келіп, арнайы датчиктерді орнатып берген төтінше жағдай департаменті қызметкерлеріне алғыс айтамын. Мұндай датчиктер түтін шықса бірден хабардар етеді. Енді осы құрылғының арқасында тыныш ұйықтайтын боламыз. Жалпы тамыздың 15-нен бастап көмір қышқыл газын анықтайтын арнайы датчиктер 8 үйге орнатылыпты. Оның әрқайсының құны 3000 теңгеден басталады. Құтқарушылар мен полиция қызметкерлері жеке тұрғын үй секторында тұратындарға күн сайын жаднамалар үлестіріп, ескертулер жасайды. Арнайы рейдтік шаралар облыс көлемінде өткізіледі. Нұрбол Балғабеков, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі. Белгілі ақын, әнші, композитор, қазақ өнерінің дамуына үлесін қосқан таутылға Жаяу Мұса Байжанұлы 185 жасқа толды. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық әмбебап кітапханада ақынның шығармашылығына арналып әдеби музыкалық кеш ұйымдастырылды. Мұса Байжанұлы бала кезінен өмірдің көп тауқыметін бастан өткереді. Жастайынан анасынан айрылып кедейлікте өмір сүреді. Еш қиындыққа мойымай, білім алуға бар күшін салады. Жаяу Мұса деп аталының өзіндік бір тарихы бар. Есейген соң Мұса би болыстардың парақорлығын әшкерелейді. Әсіресе Баянауылдың аға сұлтаны Мұса Шормандов пен інісі Мұстафаның зорлық-зомбылығын көрсетеді. Омбы генерал-губернаторына шағып жазады. Сол үшін ағайынды Шормановтар оның астындағы атын тартып алып, Жаяу қалдырады. Солармен жауласып жүрген кездегі оның да бір үлкен тарихи сыры бар. Неліктен жауласты? Әсіресе мына үлкені ол жер дауы. Мына қазақтың даласына орыстардан переселендердің келуі, жаңа казак отрядтары келіп, станицалардың салынуы, осының барлығы түпкі тамыры. Әдеби музыкалық кеш барысында Ақан сері атындағы облыстық филармония әншілері әнші сазгер ақынның әндерін орындады. Сонымен қатар кеште оның өмірі мен өнері жайлы да көп айтылды. Басқосқан жерлерде де ақсисаны шырқап жатады. Тойдымалықтарда, кештерде, үйде отырғанда да айтамыз, кейде өте жігерлі, сондай асқақ ән адамның жанына бір жақсылық сыйлайды. Жаяу Мұса Байжанұлы әндерін күні бүгінге дейін халық сүйіп тыңдайды. Ол шығармалары арқылы әлеуметтік теңсіздікті, махаббатты жырлайды, туған жерді сипаттайды. Әйгілі Ақсиса, Баянауыл, Сыршағы сынды әндері қаншама уақыт өтсе де халық жадында салықталып, әлі де орындалып келеді. Айгерім Султанова, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алдағы орай болжамы. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.